Жоқсыз. Иә. Қызғараны білесіз. Ал енді осы жаңағы сіздің шешеңіз сол ақылшының қызы ма, жоқ, Қызғара? Қызғараның апасы ма, қарындасы ма, кім? Біз де білмейміз ғой. Апасы. Апасы бірге Апасы. Туған ба? Ақылшыдан Бірге туған ба? туған, иә, Или бірге. ақылшының несі ма? Иә, апасы, апасы деді ғой. Апам деп осы. Қызғараның апасы болған жоқ. Апасы. Ақылшының әйелі. Көрдің ба? Сізде Сендер шежіре кітап бар ма? Кім оны кім біледі? Шежіре сап. Шежіре кітап жоқ па? Қайдағы шежіре айтады? Жоқ, осы кітап шықты ғой Қанжығалының. Ол енді біздің Сол жоқ па сізде? Қанжығалымен таба Бар, алмайсың, бар, сен бар. ол жиен болса бөкі. Ертеңгі бар, ертеңгі. Сенің суретің бар. Сонда сол управляющий. Содан көшіріп алып кеткен біздің үйді. Көрдің ба? Сонда сол үйде болып, енді бұл қалай әуелде ажырасты де. Сендерде Ол қай жылдар екен есің? Сіздің жасыңыз қанша екен? 37. Мен бе? 93-те мен. 93-те бітірдім мен. 93-ке келсеңіз, сіз сонда жетінші жылғы. Маған сайрап айтып берген бәрі. 20 жастың шамасында болған ғой. Жетінші жылғы боласыз? 37, 37-де. 37 мен туған жыл ғой. 30-да сонда. 25 жастардың кезінде болған. Әкей ол Жоқ, 27 сіз туған жылы қай жыл сонда? 25-ке жеткем жоқ. 17 жыл ма? 17 жыл. Документте да. Әкейден жас екен ғой, иә. Конечно, әкей. Одан жаспын мен. Сол апасының Сонда сендерде бір директор болған Егізіп дейтін. Жоқ екен, жаңа сұрақ. Иә, комментарий. Тұрады. Новойтровскийде. Иә, ол негізі басқа жұрт. Соны әртісті қылып алып кете ме? Келіп, милиция алып кеткенде осылар бәрі быт-шыт. Әкейде, әкейде ілігіпті управляющийде. Оған да ілікті. Осылардың көбін бәрін ауыстырып жіберген. Сонда сосын біздікі елім тауып алады да, мені әскерге тотасына Құдайдың күні шақырып жүр әкетейін деп. Анадан енді аманда бізде кетейік деп кеткен емес. Мен негізінде мына Краснокөттен кеттім. 37 жыл бұл құралды жаңа. Бізден шығып бар құралған. Ертіс районынан біздегі. Иә, құралған. Енді біздің әлгі личный деламызда апаратын жер болмай, мұнда сақтайтын жер жоқ. Апарып Ертіске тапсырған емес те. Біз енді Ертістің районындамыз. Амангелдіде. Қызғақ ауыл советіміз. Иә. Білдің бе? Төрені төрелер дейді, Құдай сағат. Содан кейін біз қалдық. Мен осыдан ғана білемін. Мен Дұрыс айтады бұл. Жобасы дұрыс. Әкейдің несін ала келуім керек еді мен жазғандарын. Ha, вот әне. Вот оны, оның несін ар жағында жаңағы апайы болған, или қарындасы болған Біз білмейміз. Біз білмейміз енді. Көрдіңіз бе? Сіз де біле алмай отырсыз. Мен сіз біледі екен деп. Қайдан естіген, қайдан? Ақылшыдан туған, или ақылшының қарындасынан туған ба деп біз сол жағын айыра алмадық қой. Жай сыртта естігенменен жайда да естіп келді Ай, сізді. кімді әкесімен тұстас. Апа деп жүрді ғой. Вот әкейдің Енді. әкесінің бөкі. Ha. Әкейдің әкесінің қарындасы. Ақылшының. Әкейдің өзінде қарындас жоқ. Жетім қалған ғой. Ағатай мен бөкен екі, кім ағатай мен Зылғара. әке екеуі білмейді. Зылғара мен Қызғара туған ақылшыдан. Әке шешелерін білмейді олар. Жетім қалған совсем. Сонда да әкейдің әкесінің қарындасы сондай болған. Сосын ана кісі өз апасын болып танып алған соң алып кеткен емес пе ана кісі? Әй. Кісі іздеп жүрген кісі өзі. Біздің әке сонда барып Қай жерден алып кетті дедіңіз? Сілетіден әкеткен. Сілетіден. Мен Сілет совхозында болдым ғой. А, әкеңіз, шешеңіз бұрын қайда болды сонда, шет жүрді ма? Жоқ, шет жүрген жоқ, ауылда болдым. Мен Сол Сілетте ме? Сілет совхозында болды ғой. Сол жерде Совхозда туып болды. өстіңіз, иә? Иә, Сілет совхозында. Мынау төренің тұсында. Сонда ана шешеңізді жерлеген жері бар ма? Ақсуда. Ақсуда жерлеген жері бар ма? Мына кісінің шешесінің. Бар. Сонда зират несінің басында жазулы ма? Әкесі кім не Әкесі деген? кім? Жоқ, онда. Жазылған жоқ па? Кім жазады ол? Қазақ ол кездерде қазақ қайдан жазады? Қай жылдары қайтты? Әкей соғыс Соғыс болғанда жылдары қайтты. қайтқан. Мен де білмеймін. Менің Ә, оқан Қазір қай жерде екенін де білмейді. Зиратын Жоқ, біледі. Ақсу зиратында общий. Зиратын Қай- білмейсіз. жердің бірі болып Ә, білмейсіздер. М, Білмейді. Билік жоқ болса қайдан біледі? Иә, иә. Ол кезде тоз болған. Ол кезде бұрын құр таяқ қоюға салды ғой, өлшеу үшін болды. Иә, иә. Ертең ғой, жазып жүрген тасы. Тоз болған. Біз де шалай жарып. Жоқ, сонда бөкі. Сонда дұрысы сол Сонда арғы әкейдің Ha. предположение жасайық. Әкейдің әкесінің қарындасы. Солай ма? Бұл кісілер сонда кім? Жиен? Жиен ғой, жиен. Жоқ, сонда әкейдің әкесінің қарындасынан туған ба? Иә, әкейге жиен бұл кісі. Ақылшының қарындасынан туған мына кісілер, иә? Солай болады. Иә, солай болады. Біздің Анау апам дейді, апасын кеткенше сол апасын тіпті айтпа кастерлеген ана кісі. Әйелінің оңды кісі. Кім? Күләнді ме? Күләнді. Күләнді. Әжетті болдың. Е, ол ол жағы. Иә, иә, иә.